Таң атты, біраздан соң күн шығады. Жаяды бар әлемге нұр шығаны деп бүгінгі таңғы хабарымызды бастаймыз. Доброе утро, уважаемые телезрители. Это программа «Арайлы Таң». Рады приветствовать вас у экранов ваших телевизоров. И мы начинаем. Күз уақыты әсіресе ақын-жазушылардың шабытын одан сайын аша түсетін нағыз бір әсерге толы жыл мезгіліне жатады. Да, ты знаешь, Бахытгуль, мне на самом деле осень тоже очень нравится. Ведь не зря говорят, что это время для творчества. Ведь многие поэты свои вот эти величайшие произведения сочинили именно осенью. Күз ақын жанын тебірентер аяулы мезгіл. Күз көңіл сарайының айнасы. Күз сағыныш, күз сезім симфониясы. Бәлкім күз ой қиялының құндылығы. Қалай болса да тылсымына тартар жұмбақтығы талай ақынның таусылмас тақырыбына айналып, қала берері анық. Кей кезде көңіліңді күздің бұлты торласа, жаныңды жапырағын жел тонаған жетім бақтың жалғыздығы жегідей жесе, жүрек дертіңді өлеңнен ізде, жарқыным. Қалаға биыл күз келді, сапыраны бар, зары бар. Қалаға бұйыл күз келді, өзіндік қатал заңы бар. Қалаға бұйыл күз келді, жабырғау үстен бәрінде. Қалаға бұйыл күз келді, жапырақтардың тәнінде. Қалаға бұйыл күз келді, аралап даңғыл көшені. Қалаға бұйыл күз келді, ар жағы жаңбыр деседі. Қалаға бұйыл күз келді, жылатып жанды жақсы дал. Қалаға бұйыл күз келді, ерте келіпті бәт шығар. Бахытгуль, скажи, а ты когда-нибудь пробовала начать свое утро с пробежки? На самом деле, мне почему-то больше нравится бегать по вечерам, но я вот слышал о том, что такие пробежки, они не приносят желаемого результата. Әсіресе мен өз тәжірибемен бөліскім келеді. Бұл таңғы жаттығуларды таңертеңгілік жасасаңыз, бір керемет өзінің жақсы әсерін беретін сияқты. Себебі адам таңертеңгілік бір күш-қуаты тасып, керемет көңіл-күйде тұрады. Ал қазір керемет бір сюжетке назар аударайық және жаттықтырушымен бірге қайталайық. Борьба со стрессом – одна из самых популярных причин, почему люди приходят в фитнес-центры. Кто-то занимается в зале, кто-то на улице, но суть остается неизменной. При помощи спорта человек стремится снизить то негативное влияние, которое на него ежеминутно оказывает город и нескончаемые проблемы дома и на работе. Тренировки на свежем воздухе идеальны для того, чтобы снять напряжение и развеять накопившуюся за день усталость. Тренер Арман Кабашев советует начинать любую тренировку с разминки. Пока погода позволяет отправиться на пробежку, можно в любой части города. Это может быть просто ваша улица, Арбат, парк или аллея. Разогрев мышцы ног бегом, не забываем про мышцы рук и плечевого пояса. Тщательно разминаем каждый сустав. Это позволит избежать травм и неприятных болезненных ощущений после тренировки. Сегодня вместе с Арманом Кабашевым мы отработаем очередные приемы из бокса. Только теперь все внимание на защиту. Даже если вам никогда не понадобится использовать уклонение от прямых ударов, это очень эффективное упражнение, в котором задействованы все группы мышц. Основное преимущество таких занятий в том, что они не так утомительны, как статичные упражнения со снарядами. Во время любой тренировки не забывайте следить за дыханием и старайтесь не перегружать себя в один день. Перед тренировкой желательно поесть за 2 часа до тренировки. Во время тренировки можете употреблять небольшое количество воды, и после тренировки должно быть хорошее питание и питье. Ну вот мы и провели бодрящую тренировку на свежем воздухе. Теперь вновь полны сил и готовы для плодотворной работы. 1997 жылы 19 желтоқсанда «Титаник» фильмінің тұсаукесері болған. Және бұл фильмге 200 миллион доллар қаражат жұмсалған екен. Және бұл сол кездің өзінде нағыз рекордтық бюджет болған екен. Да, этот фильм стал самым кассовым за всю историю кинематографа. Он собрал почти 2 миллиарда долларов. Этот рекорд смог побить только фильм «Аватар» спустя 12 лет. Ал қазір бәрімізге таныс көріністердің қалай түсірілген білгілеріңіз келеме. Бізде қазір керемет мүмкіндік туып тұр, зер салайық.
20-шы ғасырдың ең үздік фильмі «Титаник» кино режиссер Джеймс Кэмеронның бастамасымен 1997 жылы түсірілді. Фильмнің түсірілімінде сол замандағы рекордтық сома болатын 200 миллион ақш доллары жұмсалды. Джеймс фильмінің айтарлықтай шынайы шығу үшін «Титаник» туралы деректерді іздестірді. 1912 жылы су түбіне кеткен «Титаник» кемесінің қалдықтарын өз көзімен көру үшін Джеймс арнайы суасты кемесін жалдап, кемені таспаға түсіріп алды. Фильмнің түсірілімінде осы таспаның көп көмегі тиді дейді. Бүгіннен соң ол ирландық кеме жасаушы компаниялармен келісімге келіп, «Титаник» кемесінің көшірмесін жасады. Кемеге арнап, алып бассейн салдырды. Түсірілім тобының көбі реалистер болды. Бұл оқиғаның тарихта болғанына күдікпен қарады. Мұхит түбіне сүңгіп, оқиғалардан алған қиындыларды көрген соң оның шынайылығына көз жеткізді. Енді актерлік құрамға тоқталсақ. Джек Доусонды Леонардо Ди Каприо орындаса, Розаны Кейт Уинслет сомдады. Фильм 11 рет Оскар сыйлығын жеңіп алса, кинопрокатта 2 миллиардтан аса ақш долларын жинап, 2009 жылға дейін әлемдегі ең табысты фильм болды. Бүгін жұлдыздар нағыз белсенді адамдардың жағында болмақ. Ал арманшыл адамдардың жұлдызы жануы өз қолдарында. Сегодня астрологи говорят, если вы давно не виделись с родственниками или с друзьями, то не теряйте нитей, обязательно встретьтесь с ними. Но если нет возможности, то хотя бы созвонитесь. Ага. Магниттік күндер жұмыс күндеріңізге өз кедергісін келтіруі мүмкін. Сондықтан өздеріңізге көбірек уақыт бөліп, таза ауамен серуендеп демалғаныңыз жөн. А еще, если вы давно ищете работу, то, возможно, именно сегодняшний день многое изменит в вашей жизни. Овен. День символизирует ограничения, аскетизм. Водные процедуры помогут снять напряжение и позволят расслабиться. Рекомендуется провести различные оздоровительные процедуры, уделить побольше внимания себе. Отложите решение всех важных вопросов и посвятите время отдыху. Телец. Противоречивый, двойственный день. С одной стороны, тельцы могут быть переполнены энергией и гореть желанием взяться за дело, воплотить в жизнь свои идеи. С другой же стороны, они будут чувствовать сопротивление среды, недостаток ресурсов или практических возможностей для реализации задуманного. На службе сложится авральная ситуация. Не суетитесь, не беритесь за все дела сразу. Действуйте в одном направлении. Близнецы. Двойственный день. Звезды будут переменчивы к близнецам. Многие из них могут испытывать как взлеты, так и падения. Вас будет легко вовлечь в чьи-то планы, которые на проверку окажутся надувательством. Основные причины неудач – ваша самоуверенность, мнительность и фанатизм. Рак. Этот день благоприятен для общения с целью расширения горизонта интересов, а также просто дружеских встреч. Оригинальные предложения, выдвинутые партнерами, послужат основой для планирования вашего будущего жизненного роста. Избегайте конфликтов с братьями и сестрами по поводу семейной недвижимости. Лев. Семейная жизнь может доставить львам хлопот. Близкие особенно будут нуждаться в притоке вашей энергии. Вкладывайте в хлопоты душу и сердце, и ваша мощная энергетика прорастет в близких, даст им силы жить. И не ждите слова благодарности, просто живите для близких. Дева. Не исключено, что девы будут вращаться в изысканном обществе, знакомиться с интересными влиятельными людьми, а вечером отдыхать в обществе тайного поклонника. На это уйдут немалые деньги, отличная пора для отдыха, но знайте, во всем меру, иначе ваши средства надолго оскудеют. Весы. Противостояние планет сулит немало хлопот. Вас ждет много суеты, мелких, но неотложных забот, а также не слишком содержательных разговоров с родственниками, приятелями, соседями. Отношения с некоторыми из них окажутся неровными. Возникнут споры по давно согласованным вопросам. Отмените все встречи, так как возможен визит гостей, которые нарушат все ваши планы. Скорпион. Коммуникабельность и общительность скорпионов остаются очень высокими. Однако, поступающая информация может иметь весьма двойственный характер, а ошибки, лишние хлопоты и ненужные встречи могут привести к разочарованиям, а то и к серьезным материальным потерям. В этот период следует соблюдать осторожность при встречах и общении.
Стрелец, несмотря на кажущуюся строгость, в вашу душу может заглянуть глубокое чувство. Оно сумеет перевернуть ваш внутренний мир настолько, что вы будете способны забыть о делах и материальном благополучии своей семьи. Помните о том, что придет время ответственности, и вам не избежать бессонных ночей, слез и душевных ран. Козерог, выбор эффективного партнерства может стать вашей главной задачей. Кроме заключения договоров, вероятно, также тайные переговоры, которые затем позволят вам получить дополнительные инвестиции по закрытым каналам. В конце дня избегайте финансовых махинаций. Это западня. Водолей, благодаря романтическому настроению вы будете способны идеализировать предмет ваших чувств. Затем возьмет верх привычная прагматичность, и вам вряд ли удастся скрыть раздражение. Постарайтесь найти дипломатическое решение конфликтных ситуаций. Рыбы. Множество мелких и неотложных дел помешает вам сделать правильный выбор. Учитывая трудности с выбором, вы сможете решить свои задачи лишь вместе с партнерами, которые вас понимают. Не привлекайте к делу своих близких друзей, так как финансовые отношения несовместимы с дружескими. Бахытгуль, хочу сделать тебе комплимент. Ты всегда прекрасно выглядишь. А как тебе это удается? Скажи, у тебя есть собственный стилист, да? Негізінен ешқандайда құпиясы жоқ, бірақ маған арнайы блогерлер және сән журналдары. Сонымен қатар дәл қазір көрсетілетін арайлы таң бағдарламасындағы неше түрлі сән тақырыптары қозғалатын айдар десе де болады. До начала сезона холодов осталось всего ничего. Пришло время задуматься о том, в какие цвета окрасить гардероб этой осенью. Институт Света Пантон составил список самых актуальных оттенков следующих нескольких месяцев, а мы выбрали несколько главных цветовых решений, которые точно пригодятся в прохладный период. Каменистая дорога, цвет земли, пыльных камней и скалистых гор. Глубокий, насыщенный темно-коричневый оттенок получил название именно каменистая дорога. Для поклонниц сдержанных и одновременно глубоких, элегантных оттенков в новом сезоне появился модный цвет с необычным названием «Красный велосипед», пропитанный духом авантюризма. Насыщенный бордовый цвет с теплым подтоном смотрится достойно как в монохромном образе, так и в паре с базовыми нейтральными оттенками карамели, бежевого или черного. Необычная птица фруктовый голубь задает тон наступающему осенне-зимнему сезону. По всей видимости, нас ждет яркая, радостная и веселая зима. Ведь этот сочный оттенок вызывает самые приятные ощущения. В центре внимания костюмы и верхняя одежда этого оттенка, а также принт розового цвета. Темный чеддер. Еще один вкусный оттенок попал в палитру самых модных оттенков наступающей осени. Этот насыщенный оттенок представляет собой жизнерадостный микс желтого и оранжевого цвета. Смелый и дерзкий. Благородный и глубокий. Он будет играть как с яркими красками золотой осени, так и отлично смотреться сам по себе. Сахарный миндаль – такое название носит оттенок коричневого с дымчатым отливом, который напоминает приглушенный оранжевый. Перец чили. В сезоне осень-зима 2019-2020 не обойтись без жгучего красного цвета, такого же острого, как испанский перец чили. Трансформируясь из года в год, красный уверенно лидирует среди главных цветовых решений. Он не только смотрится эффектно в пасмурную погоду, но и с легкостью придаст уверенности на деловой встрече. Красный цвет – цвет власти и бесконечной энергии. Будьте в тренде вместе с программой «Доброе утро». Бүгін бізде қонақта 24-ші жалпы орта білім беретін мектептің қазақ тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімі Гүлнара Тілешева. Қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік. Гүлнара, доброе утро. Рада приветствовать вас в нашей студии. Расскажите, пожалуйста, как ваши дела, как настроение, как вам погода? Өте керемет. Уралдың табиғаты әрқашан керемет. Біздің көңіл де керемет. Күзбен бірге жаңа жұмысқа кірісіп, жаңа өмірді бастап жатырмыз. Керемет. Өзіңіз жайлы көрермендерге кеңінен айтып өтсеңіз. Әрине, мен биыл біздің Орал қаласындағы Мұхаммед Өтемісұлы атындағы Батыс қаласы мемлекеттік университетін бітіріп, номер 24-ші жалпы орта білім беретін мектепке жұмысқа кірдім. Енді студенттік өмірден жаңа мамандыққа аяқ бастым. Осы қыркүйек айында жаңа жұмысқа кірістім. Негізінен осындай жастардың арасында ғылыми жобаларға қатысып, көптеген жарыстарға барып, сондай бір жастардың белсенді өмірін сүріп жатырмыз деп айта аламын. Ну, о профессии мы вашей знаем, а расскажите, у вас хобби есть? Чем вы занимаетесь в свободное время? Хобби, әрине, әрбір адамда бар шығар. Негізінен
көп несе, кітап оқығанды, музыка тыңдағанды өте жақсы көремін, сонымен қатар серуен дегенді. Біздің Оралдың керемет табиғатын тамашалап, жайықтың жағасына барып, серуен деген өте жақсы көремін. Таңдаған мамандығыңыз сізді өзіне несімен баурап алды? Неге ол мамандықты таңдадыңыз? Негізінен сөздің шыны керек, негізгі журналистика мамандығына барғым келген, соны армандағанмын, бірақ та енді бізде Оралда жоқ болғандықтан, сонымен бірге бізде мемлекеттік грант негізінде оқығандықтан мен осы мамандыққа келдім. Ешқандай өкініш жоқ, өкінбеймін, өйткені мен өзге ұлт, яғни қазақ тілінде сөйлемейтін орыс ұлттарына, украиндарға, армяндарға деген сияқты, оларға мен қазақша үйретем. Яғни қазақ тіліне өзінің бір белгілі бір үлесімді қосып жатырмын, сондықтан да мен бұл мамандық таңдағаныма ешқашан өкінбеймін. А что самое интересное вот в вашей профессии, на ваш взгляд? Күнделікті өмірде қызық өте көп, оқушыларды әрбір іс қимылы, оқушылардың сөздері, істері қимылы, бұл күн сайын бір қызық. Күнделікті өмірде соларды еске алып күліп отырамыз, мұғалімдер қауымы. Өмірдің өзі қызық болғандықтан әрбір сәтті бағалау керек, сол сәттің әрбір қызығын есте сақтап қалу керек деп ойлаймын. Өте дұрыс айтасыз. Ең алғаш сабақ берген кезіңіз есіңізде ме? Несімен есінде қалды сізге? Мен енді жас маман болғандықтан, жаңадан кіргендіктен, менде қазір бірінші сыныптар, білеміз, мектепке жаңадан кіргендер, әлі оң-солын дұрыс танып білмегендер. Ең қызығы бұлардың енді кейбір оқушыларын адасып басқа кабинеттен жаңағы адасып кеткендері менің сыныбым емес, басқа бір оқушы менің кабинетіме кіріп, мені басқа бір мұғалім іздеп жүр екен. Сол артқа келіп отырып алғаны өте қызық болды, ең бірінші күні сол. Ал енді күнделікті қызықтар өте көп мектепте. Аха. Осы студент кезіңізден бастап ақ ғылымға жақын жан екеніңізді дәлелдеп келесіз. Осы жақында ғана жас ғалымдардың республикалық байқауының жеңімпазы атанған екенсіз, құттықтаймыз. Және жалпы осы байқауда не жөнінде өтті, қандай тақырыптар қозғалды? Бұл байқау негізінен осы мен 4-ші курс оқыған кезде 2018-ің күзінде басталған бұл байқау негізінен. Бұл университеттің ішінде басталды, яғни ең бірінші біз университеттің ішінде ғылыми баяндама оқыдық. Содан кейін ол облысқа өтті, облыстан жақсы орын алып республикаға кетті. Ең қызығы, мен бұл республикалық байқауды мүлдем күткен жоқпын, біз жіберіп қойдық. Одан кейін жаңағы мамыр айында, жаңағы маусым айында біз бітірдік, университет дипломды алып кеттік, уже жаңағы қыркүйек айында біз жұмысқа кірістік. Содан кейін барып маған осы күні кеше ғана хабар келді. Жаңағы сіз бірінші орын алдыңыз деп ғылыми жобадан. Мен оны жаңағы таң қалдым енді, бірақ өзім енді ғылыми жобама өзім сенімді болдым, жақсы жазғаныма, бірақ та енді күткен жоқпын бұндай хабарды естеймін деп өте қуандық. Негізінен бұл жобаның тақырыбы ең бірінші Лира Қоныстың шығармашылығы туралы. Яғни бұл жерде Лира Қоныс деген қазіргі кезде жас жазушылардың бірі. Қазақстанда жаңағы көптеген жазушылар айтылмайды көп. Мектепте бағдарламада болмайды, енгізілмейді. Жастар оны көп білмейді. Сондықтан да мен жаңағы өзім жетекшім Рита Бегжанқызымен ақылдаса отырып, осы жаңағы ғылыми жобаны таңдап алдым осы тақырыпты. Лира Қоныстың шығармалары бұл жаңағы бұрынғы классикаға емес, фантастикаға, жаңағы мистикалық жанрға негізделген, яғни бұл өте қызық жанр. Бұны бала оқыған кезде сондай бір қызығушылықпен оқиды, сондықтан да осы ғылыми жобаны тақырып етіп алдық. Жаңағы Рита Бекжанқызы деген менің ғылыми жетекшім, осы Мұхаммед Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің қауымдастырған профессоры, өте мықты оқытушы деуге болады. Негізінен жастарды ғылымға баулу бұл әрбір жаңағы профессордың немесе ұстаздың бұл міндеті. Тек оны кейбір мұғалімдер оны дұрыс жасай алмай ма, немесе оны баланы қызықтыра алмай ма, әйтеуір көбінесе ғылыми жобаларға жастар көп келіп жатпайды. Ал менің жетекшім, өзім қуанамын осындай жетекшіге тап болғаныма, Рита Бекжанқызы өте сондай жаңағы жастарды қызықтыра білетін, ғылымға жетелей білетін адам. Осы адамның арқасында мен осы республикалық деңгейде бірінші орынға ие болдым. Жаңағы осы мамыр айында біз Алматыда өткен ел ана байқауынан да бірінші орын гран-при алып келдік. Ол кезде мен өзім жеке әдістеме жобасы бойынша гран-при егеріп, гран-при алып, сонымен қатар атаулы шәкіртақы алдым.
бұл да бір үлкен жетістігіміз болды Алматыда. Ал енді кеше келген диплом бұл бірінші орын республикалық деңгейде. Бұл Нұрсұлтан қаласынан келген. Аха, бұдан бөлек қандай тақырыпта ғылыми мақалалар, жобалар жаздыңыз? Негізінен бір қызығы мен жаңағы бірінші, үшінші курсқа дейін ешқандай ғылыми жобаларға қатысып, немесе қызығып көрмегенмін. Тек осы төртінші курста ғана Рита апаймен танысқаннан кейін ғана мен осы ғылыми жобаға бет бұра бастадым. Енді көбінесе мен ең бірінші айтқаным Лера Қоныстың жаңағы бірінші баяндама ретінде басталған, кішкентай баяндама ретінде басталды. Одан кейін үлкен ғылыми жобаға айналдым. Ал одан кейін мен жаңағы Ахмет тануға дипломдық жұмыс қорғағанда Ахмет танудың, Ахмет атамыздың әдістемелік жаңағы жобаларын әдістемелік еңбектер қарадым, сол бойынша ғылыми жоба жаздым, дипломдық жұмыс жаздым. Сонымен қатар, көбінесе қазіргі кезде жас ақын жазушыларды сондай ғылыми жобаларға қосып, тақырып етіп алуды көздеп жүрмін. Скажите, пожалуйста, вы ученикам какого класса преподаете казахский язык и каким образом? То есть у вас на уроках больше практики или, может быть, теории? Может, своя методика какая-то или вот только по учебникам? Қазіргі кезде менде бірінші және екінші сыныптар, өте кішкентай класстар. Ең бірінші қазір бізде жаңартылған білім бағдарламасы мектептерде білеміз. Бұл көбінесе практикаға негізделген, яғни тәжірибеге. Олар орыс балалары болғандықтан, қазақша білмейтін болғандықтан оларға көбінесе сөйлетіп, яғни тыңдатып, олар аудирование дейміз, олар көбінесе сөйлеп, кітаптағы суреттерді қарап, айтып, көбінесе осы жаңғыртылған білімнің методикасын қолданамыз, әдіс тәсілдерді бұрынғыдай, мектептегідей, біз оқығандағыдай, тек жаздырып оқыту емес, көбінесе сөйлету, музыканы тыңдату, билету, қазақша әндерге, соның барлығы да қазіргі кезде балаға қазақша үйретуге көп көмегін тигізеді. Сейчас вот наша страна переходит на алфавит, на латинский алфавит, да? Вот в этом плане какая работа у вас проводится? Әрине, бізге әлі бірінші, екінші сыныптарға оларға алфавит үйрету әлі қиын, латын алфавитін. Негізінен бұл өте дұрыс қадам деп ойлаймын, өйткені бізде қазір барлығы ағылшын тілін оқыды, ағылшын алфавитін білеміз, латынға көшу бұл қиын болмайды. Ең бірінші біз қазір үлкен сыныптарға көп көңіл бөліп жатырмыз, үлкен сыныптарда диктанттар болып тұрады әрбір жыл сайын латын алфавитінде. Олар енді қазір жайлап үйреніп келе жатыр, ал кішкентай класстар әлі де кішкене олар өздерінің сол орыс тілін, қазақ тілін, ағылшын тілін үйренгеннен кейін барып латын алфавитіне көшетінбіз шығармыз. Болашаққа жоспарыңыз қандай? Болашақта енді менде бакалавр бітіргендіктен магистратураға тапсыру жоспарымда бар. Сонымен қатар ғылыми жұмыстар жазып, ғылым жолына түскім келеді әлі де. Сонымен қатар мектепте жүрген мұғалімдерге қазір көп уақыт жоқ, оларда оқушылар, қағаз, календарный план деп, оларда мүлдем уақыт болмайды. Негізінен мұғалімдердің арасында да, мен қазір 24-ші мектептемін, өте керемет мұғалімдер бар, методикасы өте керемет, шебер мұғалімдер бар. Олар осы отырып сол ғылыми жобамен айналысса, методика туралы ғылыми жаңағы еңбектер жазса, керемет ғалымдар шығатын еді деп ойлаймын. Сол сияқты мен де мектепте жүрсем де қазіргі таңда осы методика туралы еңбектер жазым келеді. Қалай беру керек, оқушыға қалай үйрету керек, сонымен қатар осы, соның ішінде қазақ тілін орыс мектептеріне қалай үйрету керек, сол туралы методика кітаптар бізде өте аз, көп зерттелмеген, сондықтан да осы жағына көп көңіл бөлгім келеді. Алдағы жоспарларымда сол методиканы, Қазақстанның методикасын бір ғылыми жоба ретінде ұсынып, соны зерттегім келеді. Гульнара, спасибо вам большое за то, что вы сегодня пришли к нам в студию. Мы желаем вам, чтобы все планы, о которых вы нам сейчас рассказали, обязательно исполнились, и чтобы ваши уроки проходили очень легко и быстро. Осы сәтті пайдалана отырып, көрермендерге өзіңіздің ақ тілегіңізді арнасаңыз. Құрметті қазақ елі, сіздерге бар жақсылықты тілеймін. Тәуелсіз Қазақстанда барлығымыз бейбіт өмірде күн кеше берейік деймін. Қазақстанның туы әрқашан биікте желбіреп, саналы шәкірттеріміз көп болсын. Бахытгүл, ты знаешь, я очень давно не посещал выставки, хотя мне раньше это очень нравилось делать, но сейчас просто не совсем хватает на это времени. Просто на выставках всегда можно узнать что-то новое, интересное. Мне осындай жетістіктерімізді көрсету мақсатында шахарымызда ерекше көрме өткен болатын. Дәл сол жерге екеуміз бірге саяхат жасап көрсек, қалай болар екен? Давай посмотрим следующий сюжет и узнаем все подробности.
Шахарымыздағы Қадыр Мырзалы атындағы мәдениет және өнер орталығы ай сайын, апта сайын түрлі жобаларды қолға алып, әр түрлі шахарлар тізбегін қала жұртшылығының назарына ұсынып жүр. Солардың бірі қазақы құндылықтарды дәріптеу мақсатында қолға алынған аудан суретшілері мен қол өнер шеберлері көрмесі. Бір ай көлемін қамтитын көрме қыркүйек айының 15-ші жұлдызында Бөрлі ауданының сурет және қол өнер шеберлерінің көрмесімен бастау алды. Көптің таңдайын қақтырар көрмеге сайын Райымбек, Селин Никита, спорт гүлім сынды саусағынан өнер тамған жастардың да туындылары қойылған. Қазақ елі тарихын өткенімен бүгінгісін жалғап келе жатырған, олар әрине біздің мәдениетіміз бен өнеріміз. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласында аталып көрсетілгендей, біздің ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу, бұл қазақ елі азаматшаларының негізгі парызы болмақ. Осы орайда осы құндылықтарымызды дәріптеу мақсатында біздің әрбір облыстан сурет және қолөнер шеберлігін алып келетін бүгінгі таңда осы сурет көрмесі жыл басынан бастау алып жыл соңына дейін өзінің жалғасын табатын болады. Ғажайып туындылар қойылған көрмені тамашалауға қала тұрғындары мен қонақтары да ағылып келуде. Талайды тамсандырар дүниелерді өмірге әкелетін шеберлердің қолына қуат беріп, рухани азық алар шаралар жалғасын тапсын демекпіз. Сән тақырыптарын бір қозғағаннан кейін одан кету оңай емес. Маған ең қызығы манекенді ең алғаш ойлап тапқан кім екені. Дәл осы керемет туындының арқасында біз киімдерді киіп, өлшеп көрмей-ақ қалай болып тұрғанын біле аламыз. Да, действительно, манекен это очень удобно. Ты права, вот идешь по магазину, видишь, да, стоит манекен, на нем вещи, и ты уже видишь, что может подойти, что не подойти. Но вот мало кто знает, кто и когда создал этот манекен, а поэтому в следующем сюжете мы об этом и расскажем. Человеку свойственно сравнивать и сопоставлять себя с другими, будь то живые люди или их изображения в виде картин, фотографий, статуй и скульптур. Этим, вероятно, и объясняется тот факт, что манекены всегда привлекают внимание людей. Где бы ни располагались эти человекоподобные фигуры, в витрине или торговом зале, на улице у дверей магазина или в темном углу, повышенное внимание им все равно обеспечено. Существует несколько версий истории возникновения манекенов, но несомненным является тот факт, что уже в 18 столетии небольшие до 20 сантиметров высотой человеческие фигурки из дерева использовались портными для того, чтобы демонстрировать миниатюрные копии создаваемых ими нарядов своим титулованным покупателям. В конце упомянутого столетия появились даже отдельные мастера, у которых можно было купить манекен для магазина, изготовленный из кожи, проволоки, воска и соломы. Правда? Таких специалистов было немного. В начале 20 века во многих модных салонах считалось престижным купить манекен для магазина, лицо которого имело портретное сходство с внешностью какого-либо из популярных в то время актеров. А уже через пару десятков лет мадам Коко Шанель ввела моду на модели с абстрактными лицами, стилизованными под африканскую скульптуру. Разработка новых материалов и технологий обусловила появление усовершенствованных моделей из пластика, имеющих цвет и фактуру натуральной человеческой кожи, со сгибаемыми руками, ногами и головами. Стало возможным придать неподвижной фигуре впечатление скрытой динамики и готовности к движению. Одновременно, благодаря развитию промышленности, производство таких кукол стало массовым. И сегодня манекены есть в каждом магазине. А мы с интересом можем разглядывать модные образы прямо с витрин. Сіз өз туысқандарыңызды, жақын жандарыңызды туған күнімен, не болмаса жылы сөздеріңізді арнағыларыңыз келсе, Петровский көшесі 103, 26, 91, 11 номеріне хабарлассаңыз болады. Да, уважаемые телезрители, отправляйте свои видео поздравления, сделайте приятное своим друзьям, близким и знакомым. Ну а на этом наша утренняя программа подошла к концу. Мы благодарим вас за внимание. Желаем хорошего настроения и удачной плодотворной недели. Я бы сіздермен келесі бағдарламаға дейін қоштасамыз. Алда талай қызық бар.